Тоқта, тоқта, досым, видео басталмай жатып, осы Нұрлыбек Бекзат каналына тіркеліп кетулеріңді сұраймын, достар. Бұл каналда, әрине, әзірге видео жоқ, бірақ мықты контенттер шығатын болады. Сөндір. Ей, е, мына не болып қалды? Ей, тупой, мынау мә, көк экран шығып кеткен емес. Ё-моё, мынаны сөндірейін деп жатырмын ғой мен, тупой. Ё-моё, істемей. Ой, тасташы мен соны, блин. Так, тұра, мен клавиатурам өсіп кетті ау деймін, походу. Жинап тастайыншы. Ё-моё, так, блин, ісініп қалған, ісініп қалды деп, көк экран шығып кетті ғой. Так, жақсы. Ой, хей, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Айдар. Достар, достар, че там, қалайсыңдар, достар? Видео басталмай жатып, лайк басып, тіркеліп, өздеріңіздің пікірлеріңізді комментарий жазып кетіңіздер. Және, достар, мен сіздерге кәдімгідей өте қуаныштымын. Достар, лайк басып, кәдімгідей тіркеліп, просмотрларды кәдімгі көбейтіп, актив көтеріп жатқандарыңызға өте көп рахмет, достар. Че там, достар, прическа қалай, прическа? Емайт па? Че там, шашым өзгеріп кетті, достар. Так, че там, қалай? Так, мына еще мына иықтарыма, короче, заттар қойып алған ғой ана. Так, өзгеріп кетті, короче, скинім. Так, жақсы, достар, лайк басып, тіркеліңіздер. Так, телефоныма ештеңе келмеді ме? Так, жақсы, мына грядка жинап тастау керек еді, қаншама жыл бұрын. Е, че там, жителдер, қалайсыңдар, нормально ма? Так, кішкене артыңдаршы, мә, сен тек алып аласың анан. Так, е, 10 штук шықты ма? Е, бәрін алып кетті ма, не, житель? Е, жоқ, е, алған жоқпын, кетші. Е, қалай мынадан 10 штук шықты? Е, возможно ғой. Так, жақсы, мә, житель алып кетті енді. Е, алмаңдар, қара, достарың қаш, алма. Ой, ой, бұл менің грядкам емес па? Ема, өздерің грядканы алыңдаршы. Ой, ана біреу, е, ана кім ұрлап кеткен анау? Ана біреу грядканы ұрлап кетті ғой. Ема, ана қараңдар, мына жерге егін мен алғанмын. Короче, ұрлап кеткен ба, білмеймін. Ема, ана грядкам. Жақсы, достар. Так, достар, ана вообще мен родной житель бар еді ғой, ема, сол деген че то кішкене маған пранк жасап, кәдімгідей жынымат екен, достар. Соған бір кәдімгідей пранктың көкесін көрсетіп жіберу керек еді. Ема, так, мына жақта жүрген жоқ, походу, олар емес, иә. Так, жоқ, олар емес, походу, үйінде ғой деймін ғой. Так, короче, достар, сосын біріне бір идея бар. Короче, мен бірақ оны дайындап қойған болатынмын, достар, қазір үйге барып көрсететін боламын. Короче, достар, оған бір пранк жасағым келіп тұр ше мен, кәдімгідей жесткий бір пранк, кәдімгідей. Ол, походу, қазір үйінде ма ше или далаға шығып кеткен ба? Короче, бірдеңе, оны далаға шығарып аламын да, и не істеймін? Короче, достар, қазір көресіздер. Так, егіп тастадым. Все, достар, қазір мен деген короче, план, достар, қараңыздар, міне, осындай зат бар. Так, короче, достар, факелдерден, лестницадан қазір түсініп тұрған шығарсыздар. Қазір мына заттарымды салып тастаймын. Так, картошкалар салып тастайын қазір, тұрыңыздар. Так, все. Так, достар, короче, менде бір план бар. Қазір житель қаяқта екен, ема? Так, походу, үйінде жоқ сияқты ол, иә, или үйінде ма екен? Қазір қарап келейін. Так, че там, жителдер, қалайсыңдар? Бұл емес, бұл. Так, торговец келген ба, базар? Так, походу, үйінде кондер тұр. Так, кондер қосылып тұр ма? Так, ё-моё, қазір қалай кірсем болады екен бұл жерге? Так, жақсы. Так, е, че там, житель, қалайсың? Так, ассалаумағалейкум. Уағалейкум, че там, Айдар, не болды, қалайсың? Е, житель, короче, бір қазір саған, сен маған көмегің керек болып тұр еді. Күте тұр. Так, короче, достар, қазір. Так, о, так, житель, үйіндесің ба? Так, вот, че там, житель, қалайсың? Е, Айдар, қалайсың, не, че там, жақсы өзі? Так, жақсы, жақсы. Че там, не істеп жатырсың? Ема, кондердің астына отырсың ба? Салқын тиіп қалмасын, ема, желкеңде салқын тиіп, ауырып қалып жатпа, ема, кондердің астынан шықпайтын болсың ғой. Кішкене далаға да шығып жүрші, кішкене бір далада күшті болып жатыр деген сияқты, жительдермен әңгіме айтып бір. Давай, давай, қазір шығамын ғой, кішкене отыра тұрайыншы кондер астында, кайф екен. Е, жүр, кеттік, шыға тұрайық. Ана жақта жасыл киіммен житель жүр. Кеттік, шығайық та, жүр, кеттік, кішкене бір ойнап қайтайық деген сияқты, бір шығып қайтайық. Короче, қазір мен сен үйінен бірден қарап жібершінші ма, ана сундуктан бірдеңе алып деген сияқты. Қазір, көтер, осы жерде тұра тұр, ма? Так, қазір бірдеңе алып шығайын үйінен. Так, қазір шығайын. Так, достар, короче, так, короче, міне, достар, мына біреуден былай атынан көріп тұрғаныңызда, короче, мына сундуктың астында. Так, жай сөйлейін. Так, короче, мына сундуктың астында, достар, көріп тұрғаныңыздай, міне, воронка бар. Короче, қазір алына ма? Опа, блин. Так, ана дым жоқ қой ана сундуктың ішінде. Походу, инвентарьда ау деймін бүкіл ақшасы. Так, короче, достар, опа, опа, не, воронка, короче, мына воронка бар. И мына сундукқа не салса, короче, воронкамен астына түсіп, короче, мен қазір жол істеген болатынмын, қазір көрсететін боламын сіздерге. Ей, житель, жақсы, онда осы жерде тағы да кішкене жүрейікші, ауа штып. Так. Уф, ема, қазір онда, достар, бізге не түн болғанын күту керек. И түнде, достар, анан жительдің үйіне, достар, ұрлыққа кіру керек болады. Қазір көрсететін боламын. Так, короче, достар, міне осындай жер. Так, мына лестницамен түсеміз. Короче, ема, достар, көрдіңдер ма? Так, кішкене жарық факел алып қояйыншы, мен қалып бармын ғой. Так, кішкене факелдермен жарықтандырып қояйық. Так, опа, достар, көрдіңіздер ма? Не, короче, мына үстіңгі воронка ғой, короче, осы жерге дейін түседі да. Короче, осы жерге келеді. Так, енді біз деген қазір түн болғанын күтетін боламыз, достар. Сіздер деген лайк басып, тіркеліп, достар, енді қолдау отырып кетіңіздер. Қазір түн болғанын күтейік. Так, достар, короче, бізде деген уже түн болды. Так, примерно түн болғанда, примерно осындай болып тұр енді, нормально. Походу, жительдер ұйықтап қалған болу керек. Короче, достар, міне осындай люк бар бізде қазір. Ау, люк деген қалай еді? Короче, осымен кіретін боламыз, достар. Қазір, походу, жительдерге, ема, ақшасын негізі салып жату керек еді. Қазір тауып кететін боламыз, достар. Так, походу, ема, так, бірдеңе істеп жатқан сияқты, қазір естейікші, достар. Так. Так, қазір ақшаларды салып қояйын. Ой, қалтамда да ауыр кетті ғой, ауыр ғой, ё-моё, изумрудтарды көтеріп жүру. Так, қазір салып қояйын. Так, қазір ақшамды салып қояйын, ё-моё, көтеріп шаршап кеткенсің ғой. Так, ақшамды бәрін салып қояйын қазір. Так, ема, матикалар ана жаққа қойып қоймасам, мен шаршап кеттім ғой. Так, походу, салған. Ема, ема, достар, қараңдар, ақшаларым түсіп жатыр, прикинь. Так, естімеймін. Так, достар, ема, қараңдар, мынау житель бай ғой. Ема, анау ендір жеміс око ендір. Айбай, мынау не істеп жүр мынада? Алмаз, міне, око, аметист, ема, золото, е, стагымен жүр ғой мынада. Ема, достар, ақша жоқ, ақша жоқ. Ема, достар, ема, анау бай екен ғой. Так, мынаның бәрін алып алайыншы. Ема, мынау деген кәдімгідей бай ма дедім ғой. Ена, блин, ақша не істеп отырмын? Так, мынау бай ғой. Ема, достар, қараңдар, базар жоқ. Так, бәрін аламыз. Сосын, достар, қайтарып беремін, ойнамаңыздар. Мен бәрін, ақшаларын қайтарып беретін боламын, смело, қорықпаңыздар. Так, мына бәрін алып алайық, достар. Так, ема, ана ақшалар деген базар жоқ. Так, ема, е, мынау точно шетелдік банк тонап кеткеннен сау ма? Ема, мынау мына ақшалар мынада қайдан жүр? Ема, анау айта алмадым. Мына ақша жоқ, қаяқтан алған мынаны? Мен бір түсінбей жатырмын. Че-то подозрительно мынау. Вообще, мен деген андай типа бір стак изумруд шығады деп. Не мынау? Ема, достар, так, мына точно банк тонап кеткен ғой деймін. Так, сейчас мен бәрін ала алайын. Так, ё-моё, қалтама сыя ма аналар? Ё-моё, сияды, сияды. Так, стержень анау. Так, стержень не істеп жүр? Базар жоқ мынау деген. Ема, мынау бизнесмен ба, секретный? Так, жақсы мынау. Так, ема, достар, так, тезірек, тезірек үйге барайық, достар. Так, тез, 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 мынаның бәрін сундукқа салып тастау керек, достар. Мынау, походу, маған подозревать етеді, өйткені жительдерден бұл ондай вообще күтпейді ғой, достар. Яғни жительдерден вообще, мен таң атып кеткен ба уже? Так, жительдерден вообще ондай күтпейді, достар, яғни сразу маған келуі мүмкін. Так, тезірек мынаның бәрін салып тастаймыз. Так. Ақшам қайда? Ей, тупойлар, ақшамды қайтарыңдар! Ақшам қайда, тупой? Е, кім қас? Е, кім есік қағып жатқан? Так, ема, ей, кім есік қағып жатыр? Ема, ей, ема, қайсы есік қағып жатқан? Так, ема, е, қазір ашамын, ашамын, есік сындырып тұрмыншы, ема. Так, е, че там, іште қалайсың? Е, че там, түрің кетіп қалыпты ғой. Е, Айдар, ё-моё! Е, не ақшамды ұрлап кеткенсің, ё-моё? А? Қайтар ақшамды, бол, тез! Қандай ақша? Не айтып тұрсың вообще сен? Қуасың ба? Е, ё-моё, барлық жительдерден сұрап шықтым мен. Олар емес ұрлаған. Сен ғой ұрлап кеткен, ё-моё. Айдар, ё-моё, сенен күтпедім ондай. Ей, ё-моё, өздерің пранк жасағанда кәдімгі күштісіңдер ғой. Ема, пранк жасадым, пранк жасадым деп. Мен не болды, пранк жасап едім, көтере алмай қалдыңдар ғой. Или память тарын аз болып кете алмай қалатын. Айбай, дос, а, ой. Я, болшы, сен ақшаны қайтаршы, бол. Е, ебать, мэр келген ба? Так, е, тоқташы, не тұр. Так, е, достар, мэр келген. Е, мэр, қалайсың? Ема, көріспегелі 2 жылдан асып кетті ғой сен қалаға кетіп қалғаннан кейін. Ема, ауылда не өзгерді вообще, не болмады? Айдар, қалайсың, че там? Ема, ауылға келіп сол өзгермепті ғой бірақ. А, өзгермеді дегенде, енді біраз енді қызықтар болды. Е, сен мына жарайды, артын айтып беремін, короче. Енді ютубта видеоңды көресің, мэр. А, давай, давай. Так, жақсы. Так, көретін шығар мен мына үйдің астында затын. Так, жақсы. Ей, мен оған айттым бір. Е, мен ұмытып қалдым. Ей, кетші, кетші, короче. Е, ма, ұйықтайыншы. Е, Айдар, болшы, тез ақшамды қайтаршы, бол. Ей, е, мынау үйге кіріп кеткен несі? Е, шық үйімнен. Қуасың ба? Ақша жоқ менде. Е, болды, Айдар, сен өзің айтып қойдың ғой, тумайсың ба? Болшы, берші ақшамды, тез болшы, ё-моё. Жауап берші. Е, жақсы, ё, мен біраз ілініп көтере алмай қалдыңдар ма? Эх, эх, достар, эх, көтере алмай қалдым. Е, ақшаны алып алшы, мен мына алғым келіп тұрған жоқ, өзің алып алшы, мә. Ё-моё. Е, мынау ё-моё, не істегенсің деп қазып. А, ема, ұрлықшы. Е, сен полицияға ұстатып жіберейін ба? Е, заявщик сің ба, не? Кетші ма? Ну все, ноутбук ойнаймын, давайте, короче. Так, мынау не қосылмады? Ей, а, все. Ема, қосылған. Так, так, жаңалықтар не болып жатыр екен? Досым, видеоны соңына дейін көргеніне рахмет. Лайк басып, тіркеліп, өз ойыңды комментарий жазсын деген ойдамын. Рахмет. Сау бол.